үшін айтып тұрсың ба? Шот алын бөлісетін шығарсың, подружка. Жарайды, жарайды, миссия орындалса болыпты да. Құрсын біреуге батыр. Кейін қабырласам. Сауыңыз. Иә, келіңіз. Сіз психологсыз ба? Иә. Мен есім Самат болып, былай Санчо дей беріңіз. Самат, не мәселемен келіп тұрсыз? Не мәселе, оны әкім жіберді. Кешірім сұраймын, тіпті есімнен шығып кетті. Енді мәселе болғанда тақырып отбасы жайында. Қазіргі жас шаңырақ көтерген жас жұбайлардың көбісі ажырасуы жиілеп барады. Сондықтан да бұл ауылға психологиялық зерттеулер жүргізейін деп келгем. Сосын жіберген ғой сізді. Не ол қарындас? Сіз ана бір көргеннен ғашық болып қалу дегенге сенесіз ба негізі? Енді өмір болған соң бәрі де болып тұрады ғой енді. Сосын мен сенем де сондайға. Сонымен? Сонымен болғанда саған Жәмилә баяғыда мен бірінші көрген кезде жақсы көріп қалған ғой. Келіншегіңіз ба? Иә, үйде. Ұзағынан сүйіндірсін. Жарайды енді, мынау келіншегіңізбен отандасқаныңызға, отау құрғаныңызға қанша жыл болды? 7-8 жыл болып қалды ғой. 7-8 жыл. 8 жыл, точно. 8 жыл. 8 жыл. Сол 8 жылдың ішінде келіншегіңізді жақсы таныдым деп ойлайсыз ба? Конечно. Он 7-8 жыл болмаса 7-8 ай зерттеуім керек болмай қалды ғой. Үйленгеннен кейін 7-8 күннен кейін барып білдік қой кім екенін. Керемет. Олай болса келіншегіңізді қандай гүлге теңейсіз? Жәмиләні ма? Иә. Так. Кактус қой. Неге кактус? Сенсіз бе? Железо бетонный кактус ол, мен сізге айтайын. Өйткені ана мен компьютерді шұқылайын, компьютер ойнайын, компьютердің алдына отырсам болды, шұқшиып тұрады анау. Кактус тумағанда не болды ол? Енді бір сұрақ, келіншегіңіздің әдемілігіне бірден 10-ға дейін баға беріңіз. Иә, қарындасы, бұл жерде айтайын, 10 аз болады оның сұлулығына. Не дейді? Давай, 1 мен 100-ні арасы деп алайықшы. Жарайды, қалауыңыз білсін. 1 мен 100 болса 1 мен 100. Баға беріңіз. 1. Неге 1? 100-ден 1 да? 10-дан 1 емес, 100-ден 1. Сіз келіншегіңізге көңіліңіз толмайтын сияқты. Ем қарындас, қатының Жәмилә болса сіздің де көңіліңіздің тоқ болып жүргенін көретін едім. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады дегенше. Вот. Жаман қатын қайдан шығады? Мен білем. Сол саған күйеуге шыққаннан кейін болды жаман қатын. Маған? Иә. Сонда оны жаман болғанда мен кінәлап отырсыз ба? Бұдан кейін бүгіннен бастап біріншіден әйеліңізге жыл сөйлеп үйреніңіз. Сыйлықтар алып берсеңіз. Гүл сүйреп тұрыңыз. Сосын бұл ешқандай да өтініш емес. Бұл тапсырма. Түсінікті ма? Бұл? Иә? Саламатсыз ба? Есім Дүйсен. Қысқарт, Дүйсен қалай десеңіз болады. Есім Мағырке. Психологпын. Көріп тұр. Рахмет. Енді сізбен бір ассоциациялық бір ойын ойнасақ, қалай қарайсыз? Ол қоя тұрып, Белка ма, Ази ма бір бөле ойламадық па? Жоқ, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Ол карта ойыны емес, қазір түсіндіремін сізге. Яғни мен сізге бір сұрақты қойғанымда, сіз лезде жауап беріп қою керексіз. Мысалға мен сізге жаңа айттым ғой, ойын туралы айтқанда, сіз тез арада ойыңызға карта түсті. Түсінікті ғой? Болды. Бірден айтасың мен ойланбастан аузыма келген айтамын. Жауап берсеңіз болды. Болды. Көзімізді жұмамыз. Көзімізді жұмамыз. Көзім жұмайын ба? Енді сұрақтарды мен қоям ғой. Көзіңізді жұмаңыз. Көзім жұмдырып тонап кетпеңіз айтамын. Енді терең демалыңыз. Қанша метр бір мен?
Дайынсыз ба? Дайынбыз. Ендеше кеттік. Кеншегіңіз жайында. 100 грамм. Жұмысыңыз жайында. Оо, 100 грамм. Өміріңізге ризасыз ба? 100 грамм. Махаббатқа сенесіз ба? О, 100 грамм. Сіз менімен ойнап тұрсыз ба? Жап-жақсы сұрақтар қойып отырмын ғой. Кім ойнап отырсыз мен? Өзіңіз айттыңыз ғой жаңа, сұрақ қоямын бірден жауап бер деп. Ойымызға келген айтып отырдық қой. Жарайды. Мынаған бір жауап беріңізші. Қайсыған? Соңғы рет келіншегіңізді қашан биге шақырдыңыз? Мен биге жоқпын. Бірден айтайын, мен вообще билей алмаймын. Нағашым той жасатты, жаңа үлкен баласы үйленіпші. Сөйтіп маған айтты, сен енді жаңағы сәл тілің бар адамсың ғой, жаңағы құдаларды сен күтіп алды, құдаларды менің мойныма іліп тастады. Сөйтіп мен дайындалдым, мен ертең анау құдағилар келеді, құдашылар келеді, жаңағы билей алмай жатса ұят қой. Сөйтіп бір апта айнаның алдында тұрып биге дайындалдым. Соған көнде дайындалып билеп жүрмін, миыма сол кіріп қалған. Сөйтіп тойда жаңағы алыстан қарап отырсам, бір әдемі бір келіншек отыр да боянып алған енді. Сөйтіп жақындап барсам өзіме келмеген. Соған қарап енді қатты ішкен болып тұрмын ғой. Бір кезде бір әріс шықты. Шықты деген арыстың жағасында дейтін өлең бар, вальс. Соған өлең айтып отыр. Сөйтіп биге шақырып билеп отырып Роқтан ол кассет айналдыратын жер бар ғой, сол тоқтап қалған кезде бір есім жиып алдым да, айналыма қарасам жұрттың бәрі вальс билеп жатыр екен. Мен іздеп оны ұстаған айырып жүрмін ана жерде. Сөйтіп позор болғанымыз бар ана құдалар құдағилардан әйтеуір. Сөйтіп ұят болды, кассетасы әлі бар ғой үйде. Бір келіншекке барып едім, әдемі болып тұрған, қасына барсам өзімнің әйелім екен дедіңіз ғой. Келіншегіңіздің солай күнде сұлу болып жүргенін қалайсыз ба? Ол кезде таза жатып жүр, алғаш болып кетесің ғой ол кезде, күнде ішу керек болады. Жоқ, сіз мен дұрыс түсінген жоқсыз. Енді алғаш болып кету, арақ ішу міндетті емес ол жерде. Енді әйел баласы болғаннан кейін сізге кішкене секрет айтайын. Әйел адамға кішкене жылы сөйлесеңіз, жылы-жылы сөйлесеңіз, көптеген сыйлықтар сыйлап тұрсаңыз, сол келіншегіңіз сіз үшін күнде әйеліңіз, өзіңіз танымастай болып өзгереді. Қиын. Мен айтайын сізге, сіз психолог маман бітіргесіз бе оқуын? Әрине. Бірақ бітірмеген сияқтысыз да әңгімеңізге қарасам. Мен өмір көрген адаммын, айтайын сізге. Ол әйелге бар ғой, анау тапқан ақшаң бар ғой айлықтың. Ақшаны әкеп бірден берсең, ішінде гүл, комплимент, еркелеу, бәрі соның ішіне кіріп кетеді. Бәрі болды, басқа ештеңе қажет жоқ. Дұрыс болса сізге дұрыс шығар. Мен бір нәрсені ұқтым десем, сізге сөзді арнамайды екен. Онда мен екі нәрсені түсіндім. Біріншіден сізге бекер кеттім. Екіншіден әңгімеңізге қарасам күйеуіңіз жоқ адам сияқтысыз. Неменеге келдім? Есіміңіз кім? Ақерке. Ақерке. Жақсы енді ғой. Танысқаныма қуаныштымын. Ертерек қайтыңыз ауылдан. Боссыз. Жәмілә, анау тамағың дәмді болып тұр бүгінгі. Ас болсын. Адам деген мақтап отырып қой, кішкене сәл қуанып күлу керек шығар. Өмір қабағың ашылмайды әйтеуір. Енді өзің ғой, көріп тұрсың айдың тамағын мақтап. Ана сен істеген жоқсың ба не? Жоқ, ана Сәлімбай атаның үйінде құдайы болған сол келеді тамақ. Сен тұз әші болған ба, бір бөле болған? Сен құсап істей алмайды осылардың бәрі. Ауылдың қатындарын бәрін жинауға үйретпейсің ба? Тамақты есіп пісу керек деп. Қойшы, мен айтып тұрсың ба? Конечно. Самат, бүгін кешке қандай тамақ жасап берейін, айтшы.
Ал эми сан кешке мен сиприш тамактым. Не билдирдин тагы? Не билдиргенсиз? Эмне өзүнөн өзүн тамак сеп берейин деп атсын? Энди адам ушу айтып отурат да, сен барып жат дем ала бер, мен сага өзүм тамак сеп берейин деп атырмын. Не? Уйбай, жаңалык кой, өзгерип чыктың аяк астынан. Шындап ба? Бирин кайта гашык болуп отурмун ба? Саган ба, башка ма? Жок, не. Самат, сен бир нерсе сурайынчы. Сен мени сагынасың ба? Конечно, сагынам. Сен мен кездесіп тұрған кезім сағынам. Тамақ қай бір жарты тамақ сейді деймін бұл ақ. Тәтті болып тұрмаған шығар айтам. Кітабыңды алып ал. Барайық та көрдік та енді. Ешқандай біздің жанұяға ешқандай психолог. Немереге өйтіп бір шығарасың сразу әннің бәріне. Қоймайды қайта-қайта. Не болатын деген несі? Әкім тапсырмасы ғой бұл. Барындар деді ғой психологқа, қалада мықты психолог келді деді. Сіздер не істеп жүрсіздер? Жай ма сіздердікі? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалайсыздар? Не? Не, бізге сұрақтарыңыз болса, екеумізге бірдей қойыңыз. Сіз ренжімеңізші, мақұл ма? Мен келіншегім бар ғой, ит пен құстан қызғанады ғой. Қойшы деді, мақұл ба? Ой, сыпайы бола алмашы сөйтіп. Айқайласпа, шешуге болады. Негізі менің уақытым біткен. Енді әкім жіберіп отыр екен. Бір-екі тест сұрақтар қоямын, көп ұстамаймын, жіберемін. Жақынырақ таныссақ? А? Таныссақ, танысайық, иә. Менің атым Мақпал, но мен күйеуім Қайрат. Біздің отау құрғанымызға 10 жыл болды. 3 баламыз бар. Жете ме? Жеткілікті, Мақпал ханым. Ал енді отан құрғаннан бастап осы уақытқа дейінгі бір-бірлеріңізді қалай жақсы көретіндеріңізді мен тест сұрақтар қоямын. Сол сауалнамалар арқылы сіздердің қалай бір-бірлеріңізді жақсы танитындарыңызды білемін. Сен шындана бермесің? Түсінікті ма? Қазір ойын шартын түсіндіремін. Мына қаламсаптарыңыз. Қазір мен сіздерге сұрақ қоямын. Сол сұрақтың жауабын мына параққа жазасыздар. Түсінікті ғой? Түсінікті. Қайрат мырза, сізге сұрақ. Келіншегіңіздің, яғни Мақпал ханымның сүйікті тағамы. Кетті уақыт кетті. Сіз де өзіңіздің сүйікті тағамыңызды жазыңыз. Уақыт бітті. Әкеле қойыңыз. Қайрат мырза сіздің сүйікті тағамыңызды беш бармақ депті. Солай ма? Беш бармақ? Неге именно беш бармақ? Жай, ей. Е, кеше ана бажаның үйінде беш бармақты опырып батыр едің ғой. Саусақтарына шейін жалға деп. Алдымызға қойғасын жедік, жат болмасын деп. Опырып жейін ба сонша адам? Опырып жейін, опырып жейін бәрі. Енді мен сенің ана күйіп кеткен макарондарыңды жазам ба? Қайрат мырза, бір қызығы, кенжеңіз макарон деп жазыпты. Ой? Иә. Ұятсыз. Енді біліп жүретін боласың. Ал екінші сұрақ Мақпал ханым сізге. Күйеуіңіздің сүйікті әншісі. Ой, оны білемін. Оны білемін. Тезірек, тезірек, тезірек. Кім бұл? Оның сүйікті әншісі Ерке Есмахан. Ерке Есмахан десе білмеймін ғой, бас қалған содан. Ерке Есмахан, Ерке Есмахан. Е, дауыс әдемі ғой. Жарайды, әдепті сақтайық Мақпал ханым. Қайрат мырза сізді жазыпты. Сізді қатты жақсы көреді екен. Қалай? Мақпал деп жазыпты енді. Қош. Иә. Сізді жақсы көріп тұрғаны болып тұр ғой енді. Мен жазған ба? Иә. Енді бүйтейін. Мына тест сұрақтарын берсем, даудамайға айналып кететін түрі бар. Қайрат мырза сізге бір сұрақ, соңғы сұрақ. Келіншегіңізге берілген 10 секундтың ішінде жылы-жылы сөздеріңізді арнау керексіз. Махабатым, жаным дейсіз ба? Ей, оны айырамыз ба? Бір, екі, үш. Кеттік, уақыт кетті. Айт, давай. Айт. Айтсаш. Айтшы. Сегіз. Айтшы. Тоғыз. Айтсаңшы, уақыт бітті ғой енді. Уақыт бітті. Өкінішке орай. О, ұятсыз. Маған ең болмаса бір жылы сөзіңді аядың ғой сен. Мақпал, 10 секундтың ішінде бар. Кім үлгереді, айтшы? Үлгере алмай қалды. Ана WhatsApp-та жазып жүрген қыздарыңа күнде жазасың ғой сондай сөздерді, маған біреуін де қимай қалдың ғой. Сен баяғы нәрсені қозғамай қалды. Ұятсыз. Баяғы нәрсені қозғама. Мынаны жалғастыра берсек, ары қарай даудамайға айналып кететін түр бар. Бітейік. Мына отбасыны мықты ғып ұстап қалу үшін бір-бірлеріңізге қатты сену керексіздер.
Ya, сосын бір-бірлеріңізге арқа сүйеп жүріңіз. Сүйемеме керек емес маған, сен арқаны түсіндің ба, кет бар. Енді Мақпал ханым. Ya, сондықтан да отбасыны берік ұстап қалу үшін бір жаттығу беремін, Қайрат мырза, Мақпал ханым, үйге барып дайындаласыздар. Отбасын сақтап қалуға көмектесеміз. Сүйтінші психолог ханым. Сүйтті ғой. Дайындаласыз. Қызық екен мынау жер. Қош болыңыздар, менің уақытым бітті. Мен асығыспын. Күшті ме? Болып жүр. Ей, Нагонай, не көңіл күйің жоқ қой? Или бір тауың тағы да КамАЗ басып кетті ма? Ей, не деп тұрмын? Арақша бергенше жұмыс істеңдер. Біз не істеп жатырмыз? Машина-машина ойнап отырған жоқпыз ғой? Ей, Нагонай, ана пакетің ішінде бір закуска бірдеңе бар ма? Соны айтшы одан да миды ашытпай. Ей, бағана бері не айтып тұрмын сендерге? Ішсең арағыңды өзің іш. Дүйсен ішпейді. Ей, мен сен суықпаймын? А? Құран ағы бар нерім ба деймін? Ға, тумасақ та бір құрсақ та жаттық қой. Жаным ашиды, ішпейді. Ең ау, дүйсеге? Ей, сендер арақтың қандай зияны екен білесіңдер ма? Ой, бе, қандай зиян? Әлі білмейсің ба, сен осы жасқа келіп, атың кім сенің? Науан? Басың ауыртың, мен танымай тұрсың ба сен? Ей, бұл арақтың зияны өте үлкен, күнә. Ей, біріншіден берекең кетеді. Бомж боласың соңында. Сен арақ жайлы оқиған естіген бе едің? Бір жігіт бір әйелге құлдыққа түсіп қалады қаншайымға. Сонда жігіт құлдықтан босатуын сұрайды. Сонда әйел үш шартым бар дейді. Қандай дейді? Бірінші шартым бесікте жатқан баланы өлтірсең мен сені жіберемін дейді. Бала ойланып қалады. Екінші шартыңыз қандай дейді? Екінші шартым сен менімен зинаға түсесің дейді. Ал үшінші шартың қандай дегенде, отырған арақты іш дейді. Ал сіздер қайсысын таңдар едіңіздер? Қанша мәдем бе кім бұлай? Наған кім сайлаған оның қаншайымға? Сен қайсысын таңдайсың? Қаншайымның шартына қарағанда татуба красавчик құл болып тұр ғой анау, белгілі ғой, 200 грамм тартып салмайсың ба, өріп тұрған не бар? 200 грамм тартып жібересің. Ана жігітті ойланады. Бірінші баланы өлтірсем үлкен күнә. Екінші зинаға түссем тағы күнә дейді. Жаңа бала ойланып сен сияқты сол арақты ішеді. Сосын мас болып үш күнәнің бәрін істеп шығады. Түсіндің ба? Бұл арақтың қайға баратыны. Бүгін ішесің, ертең ішесің, түнде бомж боласың. Дүйсек айтсай ана бірдеңе. Ештеңе дей алмай қалдық қой, қорқып қалдық қой. Мына жердің бәрін пайдаланбайсыңдар ма? Ас қабақ ек. Бір гаражға тығылып арақша бергенше. Мә. Күзір не? Өзі ғой. Сүйтеме. Мә. Көтердің бе? Көтердім. Мұна екеуі онда екеуіңе. Пагон. Менің жыланиям. Жоқ көтші көз алдымнан. Жоқ көтші, жоқ. Өй, қайда? Енді жыланиям жоқ көп көттеп жатқан жоқсың ба? Мен саған шық бет деген жоқ көп, мен саған жоқ көтші деймін, көз алдымнан жоқ көтші мен. Жұмам ашам, жоқ көтші. Жоқ көтші көз алдымнан. Не істеп жатсың? Не істеп жатсың? Енді өзің жоқ көп көттеп жатқан жоқсың ба? Мен саған жоқ көт дегенде столдың астына тығыл деген жоқпын ба? Жоқ көтші демей, көз алдымнан жоқ көтші ішесің ия? Қазір өзің жоқ көп көтесің сен қазір. Ассалаумағалейкум. Астамал бүгі ғой. Есте басу нәрсе де? Есте басу? Таға карта ойнап басыңдар ма сен? Сен балаңшы, сен жұмысың жоқ па сенің? Жұмыс болмағаннан кейін де сөйтіп карта ойнап отырғанымыз. Өй, мыналар! Ей, мәдениет үйінде сахнаны сыйласыңдар қайтеді! Ей, сахнаның киесі ие сұрады дегенді білесің ба? Давно ұрып болған сияқты ғой көбімізді. 5 ай болды ғой айырылғамағалы. Әлі жүр. Әлихан, мен точно жоқ болдым енді. Жақсы, жолығамыз. Өй, мынау өзі мені тани ма, кім екенін біле ма мынау? Білмеймін. Нервың несіз ғой әйтеуір көке. Ей, сен мына кісінің кім екенін білмейсің ба сен? Ей, біле білсең бұл кісі біздің еліміздің мақтанышы.
Ауылымыздың туымасы. Композитор. Олы композитор. Қайролла Махамбетұлы деген. Мәдениет қайраткері. Мәдениет қайраткері. Көке ренжімеңіз, танымай қалам үшін көке. Қандай енді жаным? Ей, анау. Қандай, көрдің ба? Мені тыңдамайды, көрдің ба? Бүгінгі ана шетелдің кампунктен қолды жыңғы бір бірдеңелерін тыңдайды. Айтсам мен анау әндерімді анау. Енді қандай әндер болғанда анау не ғой ана ән? Анау бәрінен танымал, бәрі білетін әндер ше анау кімнен? Қайсы? Қайсы да анау. Ту анау тілімнің ұшында тұр да анау. Қайсы деп өзіңіз айтып жібере саласыз ба? Е, анау жанау. Тау тастың етегінде ән шығарып өтемін бе? Жиналған халқым сыйлайды, кетемін жетегінде. La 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 la. Ой, мен мына өлең білемін ғой оқы. Папамалар баяғыда вечерде айтып жүрген өлең емес пе мына? Мына Шәмшінің әні емес пе? Ей, сен Шәмші қалдаяқтың әнімен не жұмысың бар сенің? Ей, оның әні арыстың жағасында ғой. Менің әнім тау тастың жетегінде, жетегінде деп біледі ғой. Қырғыз айырмашылық қанша? Әнмен әні ұқсай береді, айналдырған жеті нота ғой. Оның үстіне біз жерлеспіз, замандаспыз, бірге отырып шәкеңмен шай іштік қой талай. Сенің не жұмысың бар? Сен өзің жұмысыңды білсей, сен ақыры осы мәдениет сарайында завклубсың ғой. Сен осы кісінің ән кешін ұйымдастырып бер. Қашан? Ертең. Ой, ертең дейсіз, бірақ қалғанда мен не бітіремін? Е, айналайын, жұмысыңды істесең істе, болмаса мына жұмыс орныңды босат. Білмеймін, ертең осы кісінің ән кеші өту керек. Қайрекке жүрсеңші, мен үйге сізді жеткізіп сайын. Бірақ бұлардың концерт ұйымдастырды. Беріп отқан айлығы жоқ. Завклубты өзім, ағайынды өзім, бәрі өзім. Ауылы не оңдырған әдістері де жоқ.